Саламатсыздар ма балалар? Қазақ тілі 6 сынып 3 параграф. Тіл халық қазынасы. Бірінші мәтіннің мазмұнын түсініп оқып, негізгі ойды анықтаңдар. Ауыз екі сөйлеу стиліндегі тілдік құралдарды табыңдар. Қазақ тілі бай тіл ме? Ұлты неміс болса да, қазақ болып кеткен көрнекті жазушы Герольд Бельгер көзінің тірісінде өмірімнің 40 жылын қазақтардың арасында қазақ тіліне құлағымның құрышын қандырумен келген екем. Менің ұғым түйсігімде қазақ тілі құтты қазақтың осынау кең пейіл, мейірбан дархан даласы сияқты ұшан теңіз бай, шешен де көркем тіл. Әлде қалай орыс неміс таныстарымның арасына түсе қалғанда, олардың әңгімесі қыза келгенде маған тұтқиылдан сұрақ қоятыны бар. Осы қазақ тілі қалай өзі? Бай тіл ме? Бір ауыз сөзбен қысқа қайырып бай десем бәрібір сене қоймайтынын білем. Сондықтан сөзім дәлелді болу үшін көптеген мысалдар келтіремін. Айталық, орыс неміс тілдерінде тапшы келетін қазақтың мал атауларын ұзақ сонар әңгімелеп тізіп ала жөнелем. Атап айтқанда жылқы, түйе, сиыр, қойға қатысты неше түрлі сөздерді тізіп шыққаннан кейін тыңдаушыларға жымия бір қарап қойып, ал енді бүркітке келейік деймін. Онсыз да бағанадан бері жағасын ұстауға әзер отырған кісілер бүркіт ол не тағы деп таңданысады. Бүркіт пен бүркітшіге байланысты біраз қазақ сөздері жадымда қалған. Мәселен, балапан құс, тірнек, тас түлек, мұзбалақ, көк түбіт, томаға, тұғыр, қан соқта. Ал осы сөздердің көбінің баламасын орыс және неміс тілдерінде қолыңызға шырақ алып іздесеңіз таба алмайсыз. Соған көзі жеткенде әлгі таныстарым зо, вундер бар, немесе смотри-ка, паразиттерні дейді. Мағынасы қазекемнің апырай, дегеніне парапар. Енді осы әңгімеде үш тілді меңгерген Қазақстанның халық жазушы Герольд Бельгердің пікірінен не ұқтыңдар? Қазақ тілінің бай екеніне өздерің қандай дәлел келтіре аласыңдар? Енді бірінші тапсырманы орындайық. Қазақ тілі қазақ халқының ана тілі. Ол ұрпақтан ұрпаққа, атадан балаға жеткен ұлы мәдени мұра. Қазақ тілі бай тіл. Қазақтың жақсы дана сөзі бар. Тілден артық қазына жоқ. Тілден артық қасиет жоқ. Мысалы, қазақ тілінде ауыспалы мағынада қолданылатын сөздер өте көп. Оны басқа тілдерден таппайсыз. Енді келесі тапсырма, екінші тапсырма. Бірінші, тіркес екпіні дегеніміз не? Сөйлемдегі тіркескен сөздердің барлығының бір ғана екпінге ие болуы, ол тіркес екпіні болып саналады. Мысалы, қыпша бел, тез жазды. Екінші тапсырма, мәтіннен тіркес екпініне 8-10 мысал жазыңдар. Мысал келтіретін болсақ, көрнекті жазушы көзінің тірісінде қазақ тіліне, көк түбіт, әзер отырған балапан құс қазақ тіліне. Келесі үшінші тапсырма, тіл мерекесіне орай қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі пәндерінен сабақ беретін ұстаздарыңа 3 тілде құттықтау хат жазыңдар. Мінеке құттықтау хат жаздық. Құрметті Айнұр Жақсылыққызы, тіл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мол денсаулық тілеймін, тыныш және бақытты болыңыз. Яғни келесі төртінші тапсырма, ана тіліне байланысты ғибратты сөздерді оқып, өз пікірлеріңді ортаға салыңдар. Қазақтардың тілі әуезді де әсем, шеберде шешен. Әсіресе сөз сайысына келгенде олардың алғырлығы мен өткірлігі, тапқырлығы таң қалдырады. Ана тілі дегеніміз сол тілді жасап келе жатқан халықтың баяғысында, бүгінгісінде, болашағында танытатын сол халықтың мәңгілігінің мәңгілік мәселесі. Ана тілін ұмытқан адам өз халқының өткенінен де, болашағынан да қол үзеді. Жоғалып өшіп кеткен тілдердің қайта тіріліп келмейтіндігі белгілі. Жаңадан тіл пайда болмайды. Тілдердің пайда болу дәуірі біткен. Сондықтан қазіргі барымызды мәпелей білуіміз керек. Қазіргі уақытта әлемде мыңдаған тілдер бар. Өкінішке орай олардың саны жыл сайын азайып келеді. Сондықтан әр адам өз тілін бағалап сақтауы тиіс. Тіл қаншалықты бай болса, ұлт та соншалықты бай. Мына ғибраттарда өте дұрыс айтылған. Менің пікірімше, өз ана тілін сақтау және дамыту әр азаматтың міндеті мен борышы. Келесі 5-ші тапсырма, ана тілінің адам өміріндегі маңызын кубизм әдісімен талдаңдар. Суретте қазақ тілінің қазіргі жай-күйі салыстыр, басқа тілдермен салыстырыңдар. Болжа, ана тілдің болашағы қандай болмақ? Талқыла, ана тілін білмейтін ұрпақ өсіп жатыр. Жарияла, қазақ тілінің болашағы зор. Қорытындыла, ана тілің арың бұл. 5-ші тапсырманы орындаймыз. Мен сіздерге міне жазып көрсеттім. Осыған қарап көшіріп алсаңыздар болады. Келесі 6-шы тапсырма, 2 тапсырманың бірін орындаңдар. Ғибратты сөздерде көтерілген мәселе бойынша нақтылау сұрақтарын құрастырыңдар. Тіркес екпінін анықтаңдар. Герольд Бельгер ұлт жанашыры тақырыбында эссе жазыңдар. Біз сұрақтар құрастырдық. Ана тілі дегеніміз не? Сөз сайысында қазақ тілімен немен таңғалдыра алады?
ана тілін ұмытқан адам қандай? Жаңа тіл пайда бола алады ма? Яғни енді сабағымыз аяқталды балалар. Осымен каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар.